Армысыз, бүгін 500 теңгелік жаңа купюра айналымға шықты. Жаңа банкнот Қазақ елі сериясымен жасалған. Купюраны баспасөз мәслихатында Ұлттық банктың төрағасы Данияр Ақышев таныстырды. Айтуынша, енді ескілгіде купюралар 2020 жылдың 10 маусымына дейін жарамды болады. Ұлттық банк төрағасы сондай-ақ түрлі сарапшылардың ЭКСПО көрмесі біткеннен кейін доллар өседі деген болжамдарын жоққа шығарды. Осы айда теңге 2% нығайды. Бұл нарықтық жолмен реттелгенін айта кету керек. Ұлттық банк жалпы валюта саудасының 11%-нан аспайтын көлемде бір рет қана интервенция жасаған. Те эксперты, которые это все прогнозировали. Сарапшылардың болжамы теріс болды. Енді олар өз пікірлерін өзгертіп, теңге бағамы 330 болады деп болжам айтуда. Ал теңгенің нығайған себебі Қазақстанға экспорттан түсетін пайданың көлемі артты.